Ал Ақтөбе облысында жалған құжаттарды пайдаланып, мал шаруашылығына бөлінген 970 миллион теңгені шымқырған 3 азамат ұсталды. Олар асыл тұқымды ірі қара мал сатып алуға, тұқымды ірі қара мал сатып алуға жұмсаған. Берілген несие қаражаттың қолма-қол ақшаға айналдырып отырған қазір күдіктілер ұсталып, оларға қатысты сот қамауда ұстау түріндегі бұлтартпау шарасын қолданды. Сыбаға мемлекеттік бағдарламасы аясында аграрлық несие корпорациясы акционерлік қоғамы Ақтөбе филиалында ірі қара мал сатып алу үшін несие қаражатын алу кезінде алаяқтық фактілері анықталды. Құққа қайшы әрекеттері арқылы олар мемлекетке жалпы сомасы 970 миллион теңгеге аса ірі мөлшерде залал келтірген. Қазіргі уақытта үш күдікті ұсталды, оларға қатысты сот қамауда ұстау түріндегі бұлтартпау шарасын қолданды. Күдіктілердің шамамен 260 миллион теңгеге жылжымалы және жылжымайтын мүлкіне тыйым салынды.